Теріскейге жұмыс сапармен парламенттің қос палатасынан 5 депутат келді. Олар Тайынша ауданында болып, бірқатар өндіріс орындарын аралады. Тағы меймандар жаңадан ашылған май зауытында болды. Толығырақ келесі материалымызда. Ең алдымен депутаттар Ясная Поляна ауылында орналасқан қазандықтың жұмысымен танысты. Негізі сонау 90-шы жылдары қаланған нысан тек 2013 жылы ғана жаңғырту көрген. Қазір қазандық майлы дақылдар өнімдерінен қалған қалдықтардың көмегімен жағылады. Жылумен 1500-нан астам тұрғыны бар ауылдың 30% мектеп, балабақша және өндірістік нысандар қамтылады екен. Кейін халық қалаулылары Тайынша астық серіктестігінің сүт тауарлық кешеніне ат басын бұрды. Мұнда 23 адам жұмыс істейді. Молочно-товарный комплекс поголовьем. Бізде 1200 бас сауын сиыр бар. Карусель қондырғысы бір ретте 50 сиырды сауға қауқарлы. 2016 жылы бір сиырдан 2805 литр сүт алдық. Алынған ақты күн сайын сүт зауыттарына жөнелтеміз. Өзіміздің сыйымдылығы 20 тонналық 2 танкеріміз бар. Жалпы серіктестікте 2750 бас ірі қара мал бар. Бұдан соң депутаттар Ильичевка ауылына аттанды. Олар ең алдымен Ильичевка астық серіктестігінің жұмысымен танысты. Элеватор 43 мың тонна астық қабылдауға қауқарлы. Мұнда дәнді дақылдарды кептіріп, өңдеуге арналған екі желі жұмыс істейді. В прошлом году мы приняли и экспортировали порядка 63. Өткен жылы 63 мың тонна өнім қабылдап, экспорттасақ, осы маусымда, яғни тамыз айынан бастап, 36 мың тоннаны қабылдадық. Негізінен ол майлы дақыл өнімдері. Біздер тауарды әлемнің 12 еліне экспорттаймыз. Ол Еуроодақ елдері, Қытай, Моңғолия сынды мемлекеттер. Мұнда негізінен түрік пен Ресейден жеткізілген қондырғылар орнатылған. Тағы дәнді дақылдарды тазартуға арналған автоматтандырылған фотосепаратор бар. Депутаттармен кездескен кәсіпорын басшылары өз жоспарларымен де бөлісті. Келешекте олар ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдейтін, қоспа жем дайындайтын зауыт салмақ ниетте. Меймандар аялдаған соңғы нысан Тайынша май зауыты болды. Серіктестік жылына 300 мың тонна майлы дақылдарды өңдеуге қауқарлы. Ашылғанына бір айдан астам ғана уақыт өтсе де, кәсіпорын 1000 тоннадан астам май өндірген. 4000 тонна рапсты өңдеп, одан 1200 тонна май алдық. Жергілікті ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдейтін шаруашылықтармен келісім жасасып, тағы 5000 тонна рапс алдық. Жұмыс жақсы қарқынмен жүріп жатыр. Мұндағы процесс толығымен автоматтандырылған. Халық қалаулылары зауыттың әлеуеті зор екендігін айтты. Они уже закупали рапс. Кәсіпорын жергілікті шаруалардан рапстың тоннасын 115-130 мың теңгеге сатып алып жатыр екен. Бұрын біз мұндай бағамен тек өнімді экспортқа шығарғанда ғана алатынбыз. Бұл ала жаздай тер төгіп, жерге дән сіңірген диқандар үшін әрине жақсы болып отыр. Яғни аграрийлеріміз шығындалмайды. Зауыт зығыр рапсты қабылдайды. Сондықтан оның болашағы зор деп білемін. Жалпы өңірге келген халық қалаулылары Агробизнес 2020 мемлекеттік бағдарламасының орнына қабылданғалы жатқан агроөнеркәсіптік кешенді дамыту жобасын түсіндіріп, аграрийлердің осы орайдағы пікірін білмек. Тағы олар тұрғындарға нұрлы жер бағдарламасының мүмкіндіктері жайлы айтуда. Это новая программа «Нұрлы жер». Бұл жаңа бағдарлама. Оның ішінде тұрғындарды жұмыспен, баспанамен қамту, жер беру сынды көптеген сауалдар кіреді. Жалпы біздер соңғы уақытта қабылданған барлық заң жобаларын халыққа түсіндіріп, олардың ой-пікірлерін білуге келдік. Егер ұсыныс тілектер болса, оны біздер жұмыс орнымызға барып, әріптестерімізбен талқылап, құжатқа өзгертулер мен толықтырулар енгізе аламыз. Теріскейге жұмыс сапарымен келген 5 депутат өңірімізде апта соңына дейін аялдамақ. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.